Қақаған қар аралас соғып боран, ел үрей көк найзалы жау торыған. Байғара Жамбыл ханда мен туыппын, Жамбыл деп қойылыпты атым содан. Еріксіз 18 жас мінгізді атқа, бір Жамбыл бөлінгенде екі жаққа. Бір жағы қайнап өскен қалың елім, бір жағы атқа мінген бай мен датқа. Құлманбетпен салыстым, күшті ақын мен алыстым. Итермелеп манаптар, жыртысын жырттым намыстың. Уа әлеумет құлақ сал, қария Жамбыл жырласын. Мен сөйлемей кім сөйлер, заманам менің сырласым. Дуадақ едім шөлі жоқ, аққу едім көлі жоқ, сыбызғы едім үні жоқ, асыл едім құны жоқ. Енді міне кім болдым, елі сүйген жыр болдым. Бәйгеден озып жүлде алған, шауып мүше күнді алған, өлеңнің кенін қазайын, бауырымды жазайын, жүйрігемен болдырған. Ленинградтық өренім, мақтанышым сен едің, Неба өзенін сүйкімді бұлағындай көремін. Атаңнан бата ал балам, арғымақ атқа мін балам, ақ сақалым желбіреп, артыңнан қарап мен қалам. Батырлары халықтың қан майданнан таймаған, жауға атылған оқтары найзағайдай ойнаған. Ердің көрдім ерлігін, елдің көрдім бірлігін, ту астында таймаған. Қайт қызыл қасиетім, жолбарысым, Алатаудан ақырған, жауын жеңіп жапырған, Қарасайдай ұл туар, ілес соған қайтадан. Өсиетім, шындықты, адалды сүй, ардақтаған халықты, адамды сүй. Елдің тіккен іргесін игілікке, тап бүгінгі бақытты заманды сүй. Мен Гродько орта мектебінің 6-шы А сынып білім алушысы Жайылған Әсел. Жамбыл Жабаевтың белсенділерге атты өлеңі. Заман ақыр болған жоқ, Жамбыл сөзден қалған жоқ, ел жайлаудан көшкен жоқ, көктен жасын түскен жоқ. Сендер шетте қағатын, Жамбыл атым өшкен жоқ, мен баяғы Жамбылмын. Әлі сізге даңғылмын, қырыстарың сүймейтін, мен сендерге не қылдым? Қайсысының үйіне қайыр тілеп қаңғырдым. Жаным барда кеудемде, сендерден кем болмаймын. Дүрілдетіп жер-жерде өлең жазды Мен Гродько орта мектебінің 8-ші сынып білім алушысым. Жамбыл Жабаевтың 175 жыл толуына орай ұйымдастырылған челленджді жалғастырам. Жамбыл Жабаевтың балаларға деген өлең жолдаймын. Балалар, аман болсын шырақтарым, майсып көрге біткен құрастарым. Жүрмесем есін түсіп тұра алмаймын, ішінен асып кетсе бір аптаны. Қонаққа келді міне Жамбыл атан, сан жылдар жүк көтерген бүкір жұрдан. Қарт бабан дәурен мейірі қанған, қуанып жастығына сендей ботамын. Білімін өмірлерін тұрғай жайнап, күндіз түн жастық үшін жарық сыйлап. Ай, жұлдыз, күн көзі, жел менен су, бәрі де сендердікі әлемге айғақ. Мен Фемина Райхан, Гродько орта мектебінің 6-шы Б сынып білім алушысымын. Жамбыл Жабаевтың 175 жылдығына орай ұйымдастырылған челленджді қабылдап алдым. Жамбыл Жабаев Алатау. Тізілген таулар бар жетісудың, ішінде орман, тоғай біткен нудың. Дариядай тулап аққан сол таулардан, көресің тамашасын аққан судан. Есепсіз тау суреті көз жетпейді. Мен Худярова Нисана, Гродько орта мектебінің 8-ші Г сынып білім алушысымын. Жамбыл Жабаевтың 175 жылдығына орай ұйымдастырылған челленджді қабылдап алдым. Жамбыл Жабаев халықтың сәлемі.
Халықтың сәлемін допырасын серік қып, өткізді жамбыл ғасырды, өлеңді төгіп өрнектеп асулардан асырды. Қора терге малынып, еңбегі кетіп долаға, тойса тойы томағы таймағында аш жүрді. Халық көтерген өмірдің ауыр зіл торын жылдан жылға тасыды, соңғыратып даланы. Мен Гродько орта мектебінің 6 А сынып білім алушысы Мырзабекова Алпан. Жамбыл Жабаев атамыздың 175 жылдығына арналған мерейтойына. Халықтың сәлемі Жамбыл Жабаев. Домбырасын серік қып өткізді жамбыл ғасырды, өлеңді төгіп өрнектеп асулардан асырды. Қара терге малынып, еңбегі кетіп далаға, тойса тойып тамағы тоймағанда аш жүрді. Қалың халық көтерген өмірдің ауыр зіл тарын жылдан жылға тасыды. Саңғыратып даланы, әнді шырқап көлбедім, өлеңмен ойып оюды, сөзді мініп желдедім. Сонда менің көргенім құнарсыз дала, қаралы ел, күңіренген зарланған, ғасырлар арла алмаған. Мен Мысал Гочайск Гродько орта мектебінің 7-ші сынып білім алушысымын. Жамбыл Жабаевтың 175 жылдығына орай ұйымдастырылған челленджді қабылдап алдым. Жамбыл Жабаев балаларға: балалар, аман бұсын шырақтарым, майысып көлге біткен құрақтарым. Жүрмесем есен десіп тұра алмаймын, ішінен асып кетсе бір аптанын. Қонаққа келді міне Жамбыл атан, сан жолдар жүк көтерген бүкір жұтам. Қарт бабан дәуіріне мейір қанған, қуанып жастығына сендей ботам. Білемін өмірлерін тұрған жайнап, күндіз түн жастық үшін жарық сайлап. Ай, жұлдыз күнін көзі, желмене су, бәрі де сендердікі әлемге айғақ. Сталин асқан дана бабаларын, болмайды одан жаққан аналарын. Жайнайтқан нұрын төгіп жүрегінің, барлық ұлт, барлық тұқым балаларын. Дүниеде барлық жанан мейірімді ол, адамға бақытты өмір көрсеткен жол. Ойыншық мынау кітап, қағаздарды сендерге әдейі арнап жіберген сол. Сталин, биік шынар бір бәйтерек, тамаша бойы әлемнен атқан керек. Гауһардай нұры қойған сабағымен, сендерді саясына алған бөлеп. Күледі сендер күлсен ол да бірге, оқы дейді білім алып босқа жүрме. Оқысан өмір кілті өз қолында, жайнайды өмір ұқсап бейне гүлге. Ардақтап есіне ұстар әр пионер. Сталин, ардақты атан, шын кемеңгер. Данасы адамзатын ақыл ғой, атасы барыланын Сталингер. Сунава Кабира Гродько орта мектебінің 10-шы Б сынып білім алушысымын. Жамбыл Жабаевтың 175 жылдығына орай ұйымдастырылған челленджді қабылдап алдым. Алатаудан арқандан ақындарым келіп сен тілдеріне бал тамған, жақындарым келіп сен ертіс еділ ілісір, бас қосқалы келіп сен жүрген жүрі думан жүр. Сендер елге көрексен шашы топта төгілген, сөздерінде сағындым, көзге жылық көрінген. Өздерінде сағындым астананың елімен, бір қонған көрінмен, алтын орда төренен. Қолымды алып көріскен сәлеміме осы жамбылдың, жата алдамын тұншылып. Сендер көлде дегенде бір отырдым бір шығып, елі қағып өленген мұндай добыр жарыстақ. Кім қызбайды намысқа, көтермеше боп келдім, ақындары қарышта. Мен Шляева Фелия Гродько орта мектебінің 6-шы Б сынып білім алушысымын. Жамбыл Жабаевтың 175 жылдығына орай ұйымдастырылған челленджді қабылдап алдым. Жамбыл Жабайұлы 1846-1945 жылы қазақ халық поэзиясының әйгілі тұлғасы, өлең сөздің тектері, жырау жыршы, туған жері Жамбыл облысындағы Жамбыл туардың етегі. Топырақ бұйырған жері Алматы облысының Мұзмағаш елді мекені, шыққан тегі ұлы жүз шапыршаты тайпаның ішіндегі екеп руы. Атамның әлтие, ал қуаныш, қуаныш, сені етен жұбаныш. Алхатайым бөлгелі, боп кеттім мен жылағыш. Ата деп келгесін айналайын, алайын. Ақ бетінен епкен соң жүрегімді жанайын. Ермек болып отырсаң, мен бір әнге салайын. Көңілімді шат қылсан, көтеріліп қалайын.